1953 жылы Фатих аға, Сталин атам тірі кезінде, соны Американың Сан-Франциско қаласында бокстан әлемдік чемпионат болады. Соған Фатих көкем сияқты бір жігітті жіберіпті. Не қыламын депті, арқаның ішінде төбелесесің, өлмей аман есен келсең, саған бір Орал мотоциклін беремін депті. Қазақ 106 килограмм негрменен боксқа түседі. Бірінші раунд бойы Фатих көкем сияқты қазақ бокстасын білмейді, дабдабалап таяқ жейді көке. Бір кезде айтады дейді: «Ана қара бәлен маған ұруға бола ма?» – деп. «Қоймай болады», – депті. «Ал баста төбелес», – депті. Судья келіп, бокс деп бастағанда, шықшыттандырған қазақ негрді шалқасынан құлатады. Сонда жұрт дүрлігіп, қол соғып, судья келіп санап жатыр дейді: «Ein, zwei, drei, ein, zwei, drei», – деп. «Ей, неғыласың?» – деп санап жатыр. «Неге санайсың? 9-ға шейін санаймын, тұрса, қайта төбелесесің, тұрмаса, жеңіс сенікі», – десе, «Ой, мынау тұрмайды», – депті. «Кетті», – депті мынау. Сонда судья таңғалып, қалайша дегенде, айтқан екен: «Мен ауылда 22 жылдан бері таза бағамын», – депті. «Жекеменшік қара мал, сиыр бағамын», – депті. Айналайын судья, оқалақтап қашқан бұқаны жаздың күні шілдеде бір ұланды өлтіреді, мынау адам ғой деп айтады дейді. Міне, Стивенсонның тісін сындырған Мұхаммед Алимен боксқа түскен мынау Фатих көкем бірінші кезекте сөз сөйлейді. Ду қол шапалақтап қояйық. Ұрғанын құлатады. Аман есен тұрғанымда сөз беріп алайын, ә? Қалай көресіздер? Ал, көке, сөз сізге. Ендеше қалайда? Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар. Міне, бүгін біз бәріміз жақсы ниетпен Жан Сұлтанның сүндет тойына келген екенбіз. Біздің ниетіміз: Жан Сұлтан үлкен жігіт болсын, ата анасына мейірімді болсын. Ата анасы бұны тәрбиелеп, үлкен тойларға жетсін. Ата анасы, мына ініміз Амандық пен келініміз қосқанап қоса қарысын абалы. Ата болу аруақы қолдасын. Мына Жан Сұлтанды тәрбиелеп өстіріп, адам қылып, адам тәнді қылып, абырой қылып өстірсін. Жан Сұлтанды үлкен тойлары ата анасына нәсіп қылсын. Сол үлкен тойлар барлығымызға, ауылдастарға нәсіп қылсын. Біз сол үлкен тойдың гуахы болайық. Мен айтатын сөзім: бұл той ата бабамыздан қалған балдарды сүндетке өткізу, мұсылман қылу тойы. Бұл той жол ашар той деп есептеймін мен. Құда қаласа, 10-12 жылдан кейін Жан Сұлтанды үлкен тойларына, неке тойларына бәріміз аман есен сау саламат болып, ата анасы сол тойларды көріп, біздер сол тойлардың гуахы болайық. Рахмет, ақсақал. Бақытты болып өтсін, ата анасымен қосылып өтсін. Мына Жұмекенді аруақы қолдап қуаттасын. Заманымыз тыныш болсын, патшаларымыз аман болсын. Бәрімізге әйтеуір жақсы жақсы ниеттерін айтып жатқан Жұмекенді аруақы еш біздің есімізден кетпейді. Біз, ауылдастар, келгеніміз сол Жұмекенді аруақыны еслеп, сол кісінің аруақы деп келгенбіз. Амандық, мына ауылдастар сенге үлкен рахмет айтады. Балдарыңа бас бол, балдардың үлкен тойларын көр, сол үлкен тойлары бәрімізге нәсіп қылсын. Рахмет, көке.